Атақты ұшқыш, авиация генерал-майоры, Кеңес одағының екі мәрте батыры, халқының мақтанышы Талғат Жақыпбекұлы Бегелдинов 305 рет жауынгерлік тапсырманы сәтті орындаған. Ол тек Қазақстанда ғана емес, бүкіл шығыс өңіріндегі екі мәрте батыр атағын алған тұңғыш адам болатын. Менің мақсатым енді не жерде бар сол ғой менің. Танк, артиллерия деген бар ма, дұшмандар бар ма, бәрілер бар сол. Соның жоқ қылуған қой. Ана біздің әлгі біздің сарбаздар барған уақытында соған жол көрсетіп, танкыларынан демірлер, взводтардың бәрісін құрта тұрған ұшытырған қойс, міне біздің самолет болатын. Илла деген. Ана екіде екі пушкасы бар ғой. 40-2,5 килограммой бомба сият. Фашистер айта тұрған черная смерть бізде. Бұл елбасына күн туғанда майдан көгінде атой салған алаш баласы Талғат Бегелдиновтың соңғы кадры ақтық кездесуі. Ел бағына туған қаһарман ұлан 1922 жылы 5 тамызда Ақмола облысы Майбалық ауылында дүниеге келген. Әуелі Саратов пен Орынбордағы авиация мектептерінде ұшқыш мамандығының қырсырына машықтанды. 1942 жылы 144-ші гвардиялық алғы шептегі 800-ші шабуылдаушы авиаполкке қабылданды. Кеңес одағының батыр атағын екі рет иеленген 65 әскери ұшқыштың бірі болды. 22 жаста омырауына 2 алтын жұлдыз босқа тағылмайды. Ағамыз 305 рет ауаға көтеріліп, өлім мен өмірдің ортасында тұрды. Фашист басқыншыларын жоғарыда тұрып, тек қана олардың ұшқыштары емес, жердегі талай эшелондарын құртты. Елімізге ерекше еңбек сіңірген азамат еді. Қазақтың қыраны Талғат Бегелдинов бір өзі алғашқы 10 ұшу жорығында дұшпанның демиан тобындағы 10 көлігін, 2 зембірек, 4 зотын, 100 шақты жойғыш ұшағын талқандайды. Сол ерлігі үшін ең алғаш рет 2-ші дәрежелі отан соғысы орденін алды. 305 рет жауынгерлік тапсырманы сәтті орындаған ақиық Берлин үшін жаналысқан шайқасқа да қатысты. Ондай кісілер дүниеге көп келе бермейді. Талғат сияқты адамдар. Енді міне 70 жылдық тойға жету керек еді. Жете алмай қалды. Сол аяныш. Шын айтқанда, ондай жігіттер, ондай батырлар бізді қазақ халқында енді осы күнге дейін шыққан жоқ. Жалғыз біздің Қазақстанда емес, бүкіл Востокта единственный двор дейді ғой. Соғыс өрті сейілген бейбіт жылдары Талғат Жақыпбекұлы азаматтық авиацияны басқарды. Мәскеудегі құрылыс институтын бітіріп, зәулім ғимараттарды тұрғызуға атсалысты. Халқымыздың аяулы перзенттерінің бірі, даңқты ұшқыш Талғат Бегелдиновтың есімі қазақ тарихына алтын әріптермен жазылары анық. Біргем дүние атаңызға айналған батыр бейнетпен келген жеңістің 70 жылдығына жете алмай кетті.